мен жерде болды ма деген ғой мен. Сосын ол иә болды деген, мен сосын бастағам ғой сөйлеуді. Бастап сәрсенбі, бүгін сәрсенбі ма, сәтті күн ба? Иә, сәтті күн. О, сәрсенбі сәтті күн, қалайсыздар? Құдай қаласа бүгін бір керемет видео түсірейін деп жатырмыз деген ғой. И сосын қарасам, ең соңында тыңдасам, дауыс жазылмай қалған ғой. Дауыс барлығына телефон машинаға қосылып қалған. Ал мен мен жақта сөйлей бергенмін өзім. Білмеген ғой, енді соңында біліп жатырмын. И сол мен жерде санап отырмын, білмеймін не санап отырған. А, бұл жерде санаған 4 тариф бойынша бүгін видео түсіреміз деген ғой. Эконом, комфорт, комфорт плюс бизнес. Солай негізі сондай деп бастаған ғой, бірақ запись мынандай болып қалды. Сол үшін өзім жазып жатырмын. Видео басқа, запись басқа болып кетті сонымен. Енді не айтайын? Енді көп нәрсе айтқан, бірақ есімде жоқ не айтқаным. Ал негізгі бүгін видеоның басты демеушісі Тарлан Парк. Тарлан Парктың комиссиясы 4%, и одан кейін плюстары бар. Плюстары 5 комиссия ақша шешес, өзінің программасы бар. Любой время 3000-нан асырып шеше бересіз ақшаны. И одан кейін екіншісі апта сайын әр жексенбі 2000 теңге бонус береді. Онда бар, мен мен жерге қазір номерін қалдырам. И сол номерге жазып, хабарласып, қалай 2000 теңгені алуға болады, қандай плюстары бар, қандай не бар, 24-те 7 істейді, соң барлығын білсеңіздер болады, достар. Енді мен жерде қазір бизнес келмей тұр, бизнес келгеннен кейін тағы бастаймыз. Ал каналға қош келдіңіздер, біз бастадық. Ремонт любой сложности кузовной. Бәрін жамап берем. Конкретно. Бізде тек қана бір түс бар, е? Серый. Только серый. Мінекей сіздерге машиналар. Бизнес. Комфорт плюс. Комфорт. Эконом. Қайсысы көп табады, айтыңыздаршы. Қайсысы көп табады. Бизнес ақшасы қанша тұрады машина? 11.690. О, со скидкой, иә? Со скидкой. Скидкамен 11.690. 10.990. 10.990 кезінде алғам, қазір 11.290, бірақ скидкамен 9.000 бір деңе болып тұр. Машина қанша тұрады? Демежан. Машина 4.5 миллион. Сол осы машиналар қайсысы қанша ақша табады? Қазір көреміз. Не ойлайсыздар сіздер? Солай сеніп жүрсін, енді өз-өзіңді алдап, иә? Эконом ғой, эконом. Мынау өзінше бір эконом, эконом деп қояды. Бизнес 22 дей ме? Бизнес 22 ма? Приоритет? Базар жоқ. Бәрімізде 0. Достар, 0 заработок. Уже сағат 6:30 басталды. 6:30-нан сағат не? Тариф эконом. Балансты. Шымтыңыз бар екен дейсің ғой. Так, тарифы. Комфорт. А неге екен қосып? Қара. Осы жерде ұстап қалды ғой. Осы жерде ұстап қалды. Комфорты тұр екен. Наша. Ойбай. Бизнес. Міне, бизнес, комфорт плюс, комфорт эконом. Ал енді линияға шығамыз. Тоқта. Бірінші болып мына. Бизнестен бастаймыз, өйткені бизнесқа түспей қалады. Кеттік. Бизнес шықты линияға. Надо бір. К плюс
шықты линияға, комфорт. Қазір мен шыр ете түсет. Менікі шыр ете түсет қазір. Кеттік, кімге бірінші тапсырсын? Мәс саған, кеттік комфорт. Мәкен, мәкен кетті ғой, йо, бай, йо. Давай, болма, мойындадыңдар ма жеңілгендерімді? Бір аэропортқа барамыз, оз кетеміз. Кеттік, мәкен кетті, болды. Мә, телефон қатесіне. Мә, телефонды бер, болды. Все, давай. Кеттік. Мен камерамға жалғастырамыз онда қазір. Сағат неше кедейін? Сағат 13.30-ға дейін. Все, да. 13.30-да соңғы заказ қабылдану керек. Все. Все, давай. Мінекей, достар, басталды бұдай қаласа біздің эксперимент. 0 пробегге қойдым. Сағат 6.33. Маған бірінші заказ түсті. И арасынан ең бірінші маған түсті. Комфорт тарифінде. Енді қатты қымбат шығады деп ойламаймын, бірақ бәрібір бірінші болып маған түскені не екен? Қалай айтсам болады? Жақсы екен да бәрібір. Ана экономдан да бұрын комфортқа заказ бергені вообще күшті екен. Ал кеттік, біз жаймен бастадық. Сіздер қалай ойлайсыздар? Кім ең көп табыс табады және ең аз километраж жүреді? Кім аз жанармай құртады деген сияқты? Өз ойларыңызды жазып кетіңіз. Мен бірінші тапсырыс түсірдім, менде екінші тапсырыс артынан сұрасыз. Біріншісі 1340 теңге, енді екіншісін көреміз қанша болады. Таңертең жанның рахаты, ешқандай машина жоқ. Жолдар бос барлығы. Ең бірінші болып келіп тоқтайсың мына светофорға. Екі тапсырыс 1738. 4 тапсырыс 3674. Бастағанызға 3 сағаттай болып қалды. Менде 9 тапсырыс 10400 теңге. Сағат 9:24. Бастағанымызға 4 сағат 10 минуттай болды. 14779 теңге. Мінекі бастағанымызға 5 сағат 10 минуттай болып қалды. Жұмысты бастағанымыз. Мен шаршап кеттім бар ғой. Мен негізі демалып істесем жақсы істейді екенмін да. Қазір жанармайда 137 километрге жетеді деп тұр. 2 сағат уақытым бар. Жете ма, жетпей ма? Жетсе жақсы болушы еді. Сол араны үзбей заказдарды орындап тастасақ. Содан кейін мен демалып кішкене су ішіп не істемесем қазір уборный шақырып отыр да. Еще мынаны іше алмай жатырмын. Ішкім келіп тұр. Солай. Осылай эксперимент кезінде іштен істей алмайды екенсің, себебі адамдарға көрсету керек, қай тариф қандай деп. Себебі көп адам сұрайды, эконом жақсы ма, комфорт жақсы ма, комфорт бизнес жақсы ма, бизнес жақсы ма. Соның барлығы мінекей, бүгінгі видео барлық сұраққа жауап қой негізі. Аэропортқа келген ғой 2070 теңгеге. О, бізде 1 сағаттай қалды, 1 сағат 10 минут қалды. 19600 енді. Енді қараңыздар, очертім менде 6-10 орын 15 минут. Тезірек берсе, тезірек кетіп қалсам ғой, ана комфорт плюста келе жатыр осы жерге. Самолет деген әдемі кетті ұшып бар ғой, гүрілдеді. Алдым заказ. Қабанбай батыр Ой-ой, жап-жақын жерған екен ғой. Қалым бай батыр, бір деп ойлап қалдым. Келдік мінекей. Заказларымызды орындап келдік. Сағат, жайтыншы сағат үшін болды. Үш болды. Біз сұқ тамағымызды ішіп алдық. Эконом, бизнес, комфорт плюс. Эконом, жеңді ма, эконом? Қайдағы? Че там? Эконом, жеңді ма? Жеңді ма? Қаз көреміз ғой барлығы. Мен машинам ар жақта тұр. Айту, сұраққа жауап бердік, қай тарифта қандай табыс қазір жақсылай қорытындылай кетеміз. Иә, осы видео барлығына, барлық сұраққа жауап қой, айтшы. Иә, барлық, қай тарифта қандай. Келесі доставка қосайық, 5 тариф. 5 тариф, о, әдемі болды. Так что, бір келіп қойыңыздар. Осылай, мінекей, бизнесте жұмыс жасады, барлығымыз 7 сағаттан жұмыс жасады. Енді бұл деген сөз күнде осылай табасыз деген емес. Плюс-минус 2000-3000 болуы мүмкін, бірақ
примерно осы табыс. Экономда, комфорт, комфортпес, бизнес. Енді бұл жерде біз әр қайсы адам бірақ тарифтар істеді. Эконом бір тариф істеді. Ол доставка қосуға болушы еді, қосқан жоқ. Бизнес комфорт болып, комфорт плюс қосуға болушы еді, ол қосқан жоқ. Комфорт плюс, менің де машинам негіз комфорт плюсқа кіреді. Мен осы эксперимент үшін тек қана комфортта жүрдім. Элантрада комфорт плюс қосуға болушы еді. Солай. Бұл барлығына көрсету. Енді клик. Комфорт плюс жарам деп жатыр еді, көрейікші. Эконом. Көрініп тұр ма? 20667. Комфорт. Мәке. 25693. Комфорт плюс вообще. Комфорт плюсқа аз заказ қойған ғой. Бизнес. 13 ақ заказ ғой. Не дейсің, Демежан? Қалай болды? Барлығы әділ болды ма? Барлығы әділ болды, барлықтарыңыз бірдей. Тоқта. Не айтасың, айтшы? Барлықтарымыз бірдей 7 сағат жұмыс жасадық. Әркім бір-бір тарифтардан қосты. Қосалық тариф қосқан жоқ. Сонымен приблизительно вау деген разрыв жоқ. Мысалы 40 мың бизнес тауып кеткен жоқ, 30 мың деген комфорт тауып кеткен жоқ. Примерно табыс бірдей деп айтсақ та болады. Бүкіл расходтарын есептесек, машина мойып, мысалы бизнесті машинаны жуып тұру керек, тазалау керек, ішіне су құю керек, салфетка қою керек деген сияқты. Каплюста да өзінің машинаны тазасыз сақтау керек деген сияқты өзінің нелері бар. Объем двигателя десек те бензин расходы көбірек болады. Сонымен орташа табыс бірдей әртүрлі. Просто заказдар, шақырымдар, кстати. Шақырымдарын айта кетеміз. Мен 150 экономда 150 шақырым болды. Сенде? Менде 25600 табу үшін 183 километр. Соответственно, бизнес каплюс ондай, вообще ондай жүрген жоқ. Көп болса екеуде 100 километр ғана жүр. И сонымен тапсырыстар саны, соответственно, экономда көп, комфортта көп. И көп адамдар тасисын, көп адамдар отырады. Кішкене үмітте бар. Клиенттердің несі бөлек менталитет. 12 миллионда 4,5 миллиондық машина. Екеуінің табысы почти бірдей. И почти бірдей табыстар. Сонымен егер мүмкіншілік болса жоғары тарифта жұмыс істеу керек. А так мүмкіншілік болмаса өздеріңізді қинамай, без первоначальный машина алып, өздеріңізді қинамай. Қинап кредитке кіріп деген сияқты көлік алмаңыздар, ойбай тарифтен көп табам, қырып жойып, кредитке бастарыңызды сұғып. Мүмкіншілік болса, алыңыздар, переплатасы аз болса, көлік. Рассрочка анау мынау қалса. А кредитқа бастарыңыз сұғып алыңыздар, үстіне бірде бір төлейтіндей. 15 миллионға машина алып, үстіне 30 мыңға қайтарып, үстіне 15 миллионға сұғып. Екі машинаның бағасын беріп. Қандай көлік бар, сонымен жұмыс істеп, еңбектеніп, табыс табу керек та, ақша жинап, уже машинаны ауыстыру керек, әрине ұмтылу керек. Бірақ бастарыңызды қарызға сұқпаңыздар. Қораға кірмеу керек. Қораға кірмеу керек деген. Солай достар, мінекей өте бір жақсы бейнеролик шықты. Рахмет, Демежан. Жігіттерге де рахмет, Әбдіше. Құдай қаласа осындай жақсы видеолар шығарып тұрамыз. Шығамыз әлі, көп коллаборация бар. Иә. Осылай достар, келесі видеоға дейін кездескенше, жолыққанша, ал каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Рахмет барлықтарыңызға, аман болыңыздар.